Қалалық мәдениет және демалыс саябағындағы қайта жаңғырту жұмыстары жалғасуда. Тұрғындардың назарын аударған 32 гектарлық аумақта жүргізіліп жатқан жұмыстардың бүгінде 70% тамам. Ескі саябақтың қазіргі жағдайы қандай? Әріптесім Саят Ермек біліп қайтты. Қазір мұнда жұмыс қызу, кеспетастар төселіп бітуде. Енді заманауи әсем бағаналардың орнына әзірленіп жатыр. Колоннаданың қақ ортасында ауқымды сахна бой көтермек. Жақын маңда тұрған субұрқақта жөнделуде. Тозығы жеткен орындықтар жаңартылып, ескі жарық түсіруші бағандар электр энергиясын үнемдейтін түріне ауыстырылған. Қайта жаңғырту аясында осы саябақтың ішінде балалар алаңдары салынады, ол ойын алаңдары, балаларға арналған автодром салынып бітуге жақын. Осы автодромның ішінде белгілер орнатылады. Ол белгілер жайғана белгіміз, кәдімгідей осы жол үстінде қойылатын белгілерден кем емес. Және де вело шабандоздарға жол салынады. Яғни оның ұзындығы 3,5 шақырым болады. Жуырда мұнда спорт сүйер тұрғындар үшін екі алаң пайда болды. Енді жастар жағы жасыл желектің ортасында футбол мен баскетбол ойнай алады. Жастар демекші саябақты абаттандыру барысында олардың да тілектері мен ұсыныстары тыңдалып ескерілген. Нәтижесінде келер жылы мұнда бірнеше тақырыптық бау-бақшалар жасалмақ. Английский және жапондық сат орнатылады. Саябақты жаңғырту кезінде осы қаламыздың тұрғындарынан көптеген ұсыныстарды түсіп жатыр. Ұсыныстары қабылданып, олармен де жұмыс жүргізіліп жатыр. Қалалық мәдениет және демалыс саябағында серуен құрып жүргендердің қатары қалың. Алғашында ескі бақты абаттандыру жұмыстарын салқын қабылдаған тұрғындар бүгінде мұндағы өзгерістерге дән риза. Ұнап жатыр. Биыл осы көп өзгеріс бар. Тротуарлар бәрін ашты, жол түзеді, бәрі жақсы. Мен осы жерде жақын тұрам. Күнде таңертең паркта серуендейміз. Жалпы парктың іші өте тамаша. Біз өте көңілді. Мына пенсионерлерге тіпті өте жақсы. Жалпы жаңғырту жұмыстары саябақтың 32 гектарын қамтып отыр. Бұл үшін жергілікті қазынадан 285 миллион теңге қаржы бөлінген. Бұған дейін ұзақ уақыт бойы күтімсіз тұрған ескі саябақ қазір біршама қалыпқа келген. Мәселен, кесілген ескі ағаштарды мынадай шыршалар алмастырған. Ескі нысандар сырланып, кейпін өзгерткен. Жаңадан орнатылған игіліктердің де саны аз емес. Бүгінде жоспарланған жұмыстың 70% орындалыпты. Қалғанын жыл соңына дейін аяқтау көзделіп отыр. Саят Ермек, Қазбек Арықбаев, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.